Азаматтарға арналған үкімет корпорациясының Ақтаудағы көші-қон бөлімі жұмысын қайта бастады. Еске салайық, аталған бөлімнің жұмысы былтыр наурыз айында тоқтаған болатын. Сондықтан еңбек иммигранттарына рұқсат пен жеке сәйкестендіру нөмірін беру, ел аумағынан тыс жерлерге тұрақты тұруға шығу құжаттары филиалдың қаладағы нөмір 1-ші және 2-ші халыққа қызмет көрсету орталығында рәсімделді. Сәйкесінше, Қазақстанға жұмыс істеуге келетін шетелдіктер саны артып, әрі екі ғимараттың тарлығына байланысы басқа қызмет алушылар тарапынан арыз шағымдар түскен. Енді мемлекеттік қызметтер 21-ші шағын ауданның 1-ші ғимаратында көрсетіледі, онда 9 маман жұмыс істейді. Көші-қон қызметтер бөлімі штатты түрде таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін 5 күн бойы жұмыс көрсетеді. Осы қызмет түрі бойынша енді тұрақты еңбек етуге келген шетел азаматтан осы жерге келіп тіркелсеңіздер болады. Шетел азаматтан тіркеу қызметі бойынша Ақтау қалалық нөмір 1, нөмір 2 бөліміне жүгінбей, осы көші-қон қызметі бөліміне жүгінуін сұраймыз. Мен Өзбекстан гражданы Байысып Расул Қазақстанға інін алуға келдім. Шаруаларым тез бітті. Рахмет сіздерге.